Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Нұра ауданының әлеуметтік экономикалық жағдайымен танысып, аудан әкімінің 9 айдағы жұмыс қорытындысын тыңдап қайтты. Қаламызда студент жастардың фестивалі бастау алды. Облысымыздың әр аймағынан келген 500 жас алдағы 2 күн ішінде бірнеше жарыс бойынша өзара бақ сынаспақ. Қарағандыда ескі ойыншықтардың көрмесі ашылды. Онда кеңес үкімет кезінде шығарылған түрлі сылдырмақтардан бастап, балалардың өзгермелі шағын жиһаздарына дейін қойылған. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Қарағанды облысында түрлі салада жұмыс барысында орын алатын жазатайым оқиғалар саны 6%-ға өскен. Дегенмен, төтенше оқиға салдарынан қаза тапқандардың саны 33%-ға кеміген. Бұл облыстық әкімдікте өткен аппарат жиналысында мәлім болды. Шенділердің сөзінше, соңғы 9 айда облыстық еңбек инспекциясы басқармасына 2000-нан астам шағым түскен. Нәтижесінде жедел тексеру жұмыстары жүргізіліп, 13000-нан аса ереже бұзылғаны анықталыпты. Төтенше оқиғалар көбінесе тау-кен металлургиялық және көмір өндірісінде жиі кездеседі екен. Әсіресе мұндай жайттар облыстағы Алпауыт кәсіпорындар санатындағы Қазақмыс корпорациясы мен ArcelorMittal Теміртау компаниясында орын алады. Бұған өндірісте діттеген жоспарды орындаймыз деп жанталасатын кәсіпорын жетекшілерінің белсенділігі мен техникалық қауіпсіздікті сақтай бермейтін жұмыскерлер салғырттығы себеп дейді мамандар. Бүгінгі күнге дейін 215 адам зардап шегіп, түрлі деңгейде жарақат алса, оның 24-і қаза тапқан. Тексеріс қорытындысы көрсеткендей, өндіріс орындарында 1385 заңбұзушылық анықталған. Оның ішінде 1238 еңбек қатынастарына қатысты болса, 126 еңбекті қорғау бойынша және 18 халықтың жұмыспен қамтылу бойынша болып отыр. Жоғарыда айтылған заңбұзушылықтардың 1366-ына нәтиже шығарылды. Облыстық еңбек инспекциясының басшылығы арнайы ережені ескермеген 285 заңды әрі лауазымды тұлғаның әкімшілік жазаға тартылғандығын атап өтті. Салынған айыппұл көлемі 22 миллион теңгеден асып жығылады. Бүгінгі таңда айыппұл көлемінің тек 71% ғана өтелген. Жазатайым оқиғалар тек өндірістік орындарда ғана емес, биыл құрылыс, шағын бизнес саласында да кездесетін көрінеді. Скрывать нечего, такие факты есть. Жасырудың қажет жоқ, мұндай фактілер бізде де бар. Мәселен, ГФС-ті алайық. Экономикалық күрделі кезеңде әрине жұмыс беруші қаржыны үнемдегісі келеді, сосын келеді еңбек заңын бұзады. Әрбір жұмысшыға берілуі тиіс арнайы киімдерді бермейді, олардың ақшасын ұстап қалады. Ал еңбек басқармасы осы жағдайдың барлығында қадағалап тексеріп отыруы қажет. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков барлық кәсіпорындар мен тиісті мекемелер жауапкершілікті күшейту керектігін баса айтты. Адам өмірінің қауіпсіздігі үнемі басты назарда болуын қадағалауды тапсырды. Әлеуметтік әріптестік пен еңбек қатынастарын реттеу жөніндегі облыстық үш жақты комиссияның жұмысын жүйелендіруді жүктеді. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің 1500 түлегі биыл жұмыспен қамтылды. Жоғарғы оқу орнының басшысының айтуынша, бұл түлектер студенттердің 90%-ын құрап отыр. Былтырғы жылы мекемелермен тығыз қарым-қатынаста болғандықтан нәтижеміз де жақсы болды дейді. Облыс әкімінің тікелей қатысуымен өткен жиында жастар мәселесі көтерілді. Жыл басынан бері жастарды салауатты өмір салтын сақтауға шақыратын 614 іс-шара өтіпті. Оған 4500 студент атсалысқан. Нашақорлық пен темекі тартудан бас тартыңыз деп жазылған плакаттар жазғы лагерлердегі түрлі жарыстарда да көрініс тапқан. Сонда яқы нашақорлықтың алдын алу мақсатында 25000 тұрғынға арнайы дайындалған видеороликтер көрсетілді. Жастарға темекі жайында үгіт насихат жүргізілді. Облыс әкімшілігінде өткен кеңестің екінші мәселесі жастарды жоғары оқу орнын бітірген студенттерді жұмыспен қамтуға арналды. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің басшысы былтыр түлеген түлектердің 90%-ы екі қолға бір күрек тапқанын айтты. Ол кәсіпорындармен алдын ала келісімшартқа отырғанның арқасы деді. Бұл келіссөздер индустрияландыру картасы аясында жүзеге асып отыр. Біз 50 кәсіпорынға маман дайындап, жаз бойы іс тәжірибеден өткізіп отырамыз. Жастар ісі жөнінде кеңестің ұйымдастыруымен өткен жиында облыс басшысы Шахтинск қаласындағы жастар арасындағы нашақорлықтың көбейгенін сынады. Үкімет қолдау беріп тұрғанда пайдаланыңыздар деді. Жасөспірімдер мен жастардың ешқайсысына темекі, алкоголь, сусын, наша сатылуына жол бермеңіздер. Ресейді көріп отырсыздар ғой, ол жағдай бізге келмесін, көше кездірмеңіздер. Шекарамыз емін-еркін екен, ұмытпаңыздар. Жиын соңында онлайн режимде аймақтағы бірқатар қала ауыл әкімдері де есеп берді. Жастардың болашағына барлық жағдай жасап жатырмыз деп мәлімдеді. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Келесі жылы Нұра ауданында 24 отбасы баспаналы болмақ. Ал спорт сүйер жастары жүзу бассейні бар жаңа ғимаратта дене шынықтыратын болады. Аймаққа жұмыс сапарымен барған облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев құрылыс нысандарына барып сапасын көрді. 9 айды қорытындылаған аудан әкімінің баяндамасында тыңдап қайтты. Нұрадағы Шахтер ауылында дене шынықтыру және сауықтыру кешенінің құрылысы 2013 жылы басталған болатын. Онда баскетбол, волейбол, теннис, шағын футбол және бокс алаңдары бар. Жалпы нысанның бой көтерілуіне 267 миллион теңге қаржы кеткен. Оның 20 миллионын 2015 жылы жергілікті бюджеттен бөлініпті. Аудандық деңгейдегі жарыстар өткізуге де мүмкіндік зор дейді шенеуніктер. Өйткені спорт ғимараты 160 адамға арналған. Дәл осы ауылдың балалары енді жыл соңына дейін жаңа бассейнге қол жеткізбек. Аумағы 25-те 8 метр. Құрылысына 208 миллион теңге қаражат жұмсалыпты. Бір мезетте 18 адам жүзумен айналыса алады. Ал астық сақтауға арналған қойманың құрылысы да келер жылы қолданысқа беріледі екен. Бұйыртса 8 мың тоннадан астам астықты сақтауға зор мүмкіндік. Бұл қоймаға бюджеттен 200 миллион теңге үлесті. 8 мың тонна картопты қысқа сақтай аламыз. Барлық санитарлық нормаға сай болады деп сенеміз. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Шахтердан соң Киевка ауылындағы 24 пәтерлік ғимараттың құрылыс жұмыстарымен танысты. Бюджеттен 91 миллион теңге бөлінген баспанаға нәсіп етсе елді мекендегі әлеуметі төмен отбасылар қоныстанбақ. Барлық нысандарды аралап болған соң Асылбек Дүйсебаев ауылдағы шенеуніктердің басын қосып жиын өткізді. Алдағы жоспарларын тыңдап, ауылға жас мамандарды жұмысқа тартуды тапсырды. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Галвин А класындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Вакцинация против инфекционных заболеваний очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаламызда студент жастардың фестивалі бастау алды. Облысымыздың әр аймағынан келген 500 жас алдағы 2 күн ішінде бірнеше жарыс бойынша өзара бақ сынаспақ. Кеншілер мәдениет сарайында белсенді жеткіншектердің қатысуымен аталған шараның ашылу рәсімі өтті. Фестиваль халықаралық студенттер күні қарсаңында өткізіліп отыр. Жастарға қолдау көрсетіп, олардың шығармашылық қабілетін арттыру бастамасымен іске асырылып отырған жоба жас азаматтардың дарын байқау үшін өткізілетін көрінеді. Салтанатты шараның құрметті қонағы қатарында аймақ басшысы да бар. Нұрмұхамед Қанапиялы елімізде жастардың қоғамның қозғаушы күші екенін еске салып, барша қатысушыларға сәттілік тіледі. Себебі бүгінгі күн талантты, жігерлі, өзіне сенетін, арманға бай және ол арманды жүзеге асыратын адамдардың уақыты деп айтуға болады. Олай болса, барлық қатысушы жастарға сәттілік және жеңіс тілеймін. Әр аймақтағы жоғары оқу орындарынан қатысқалы келген азаматтар фестиваль негізінде өз өнерлерімен бөліспек. Ұйымдастырушылар сайдың тасында іріктелген жеткіншектер арасында түрлі конкурстар бойынша жеңімпаздарды анықтамақ.
Бізде әртүрлі номинациялар бойынша, оның ішінде атап өтетін болсақ, студенттер арасындағы дебатты ойын, спорттық жарыстар, жайдарман КВН ойындары, және де өр бабаның ұрпағымыз атты мүшайра секілді іс-шаралармен жалғасын табатын болады. Биылғы жылғы фестиваль аясында 500-дей азамат өз өнерін көрсетеді деп жоспарлануда. Жастар Қазақстанның болашағы аталған аймақтық студенттер шарасына 500-ге жуық жасты қатыстыру жоспарланыпты. Олардың қабілет қарымын байқау азамат болып қалыптасуына серпін береді дейді ұйымдастырушылар. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қапас, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тұрғын үй көмегіне зәру қарағандылықтар үшін жағымды жаңалық. Енді олар бұрынғыдай бірнеше құжат тапсырмайды. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі қажетті құжаттардың қысқарған жаңа тізімін ұсынады. Бұл өзгерістерді Қарағанды қалалық мәслихаттың кезектен тыс 20-ші сессиясында депутаттар бірауыздан мақұлдады. Атқамінерлер бас қосқан алқалы жиында 10-нан астам мәселе қарастырылды. Кейбір шешімдердің күші жойылды. Қалалық мәслихат депутаттары кезектен тыс сессия жұмысында ескірген ережелердің орнын жаңа жүйемен толықтырды. Бұл шара мемлекеттік қызметтің жаңа стандартқа көшуіне орай қабылданды. Олардың арасында кезінде автотұрақтар үшін бөлінген жер телімдерінің базалық ставканы ұлғайтудың санаттарын бекіткен шешім де бар. Сондай-ақ халыққа тұрғын үй көмегін көрсету ережесіне де өзгерістер енгізілді. Тұрғын үй қызметін тағайындау мемлекеттік қызметіне өзгерістер енгізу жаңа стандарттардың бекітілуімен байланысты болып отыр. Бұрын қарастырылған бланкаларда жаңа ережеге сәйкес ұлттық экономика министрінің 2015 жылғы 9 сәуірдегі бұйрығымен бекітілген стандарттар алынып тасталынды. Ағымдағы жылы тұрғын үй көмегіне зәру 2,5 мың қарағандылық отбасы үшін 42 миллионнан астам қаржы қарастырылған болатын. Бұл туралы жиында қала әкімінің орынбасары Ирина Любарская мәлімдеді. Сондай-ақ мамандар жаңа ережеге сәйкес көмекке мұқтаж адамдарға қажетті құжаттардың қысқаша тізімін атап өтті. Қарағанды қаласының тұрғындарына тұрғын үй көмегін көрсету ережесін бекіту туралы ережеге нөмірі 2-ші қосымша отбасы туралы және уақытша тұрып жатқан баспана көлемінің ауданы туралы анықтама. Қарағанды қаласының тұрғындарына тұрғын үй көмегін көрсету ережесін бекіту туралы ережеге 3-ші қосымша отбасы мүшелерінің кірістері туралы анықтама. Қарағанды қаласының тұрғындарына тұрғын үй көмегін көрсету ережесін бекіту туралы ережеге 4-ші қосымша коммуналдық қызмет төлемдері және баспананы жөндеуге кететін шығындар туралы анықтама. Естеріңізге сала кетейік, қаланың даму бағдарламасына өзгерістер енгізу туралы алдағы жаңалықтарда айтылған болатын. Сондай-ақ сессия отырысында қалалық әкімшілік бойынша жұмыс атқаратын ведомство аралық комиссия құрамына да өзгерістер болды. Олардың арасында төтенше жағдайларды ескерту және жою, құқық бұзушылықтың алдын алу, адам саудасына қатысты қылмыстармен күрес, қылмыстың алдын алуға және жолын кесуге белсенді түрде жәрдемдескен және қоғамдық тәртіпті қорғауға қатысатын азаматтарды көтермелеу бойынша бірнеше өзекті мәселелердің ережелер қатарына ерекшеліктер енгізілді. Бағдарламалардың ережелері енгізілген өзгерістер мен түзетулердің барлығы да алдағы уақытта бұқаралық ақпарат құралдарында жарық көретін болады. Меруерт Балкиева, Олжас Қапбасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда ту ұстаушылар сайысы өтті. Оған 70 мектептің жас өрендері қатысты. Мемлекеттік рәміздерге деген құрметін оқушылар тік көтеріп, тік жүрумен көрсетті. Екінші кезеңге 20 мектептің балалары іріктеліп өтті. Ұлы елдің ұландары мемлекеттік туды осылайша көкке көтеріп желбіретіп шықты. Өздері де ақ пен көк түстес форма киіп, бастарын тік ұстады. Адамдары да нық әрі сенімді. Бұл елін және қазақ жерін сүйген өрендер. Арасында әскери қызметке бір табан жақындары да бар. Мен атам әскер болған, сондықтан мен де әскер болғым келеді. Өйткені ол өте маңызды. Атам үшін, мен де үшін. Жас ту ұстағыштар сайысы биыл ерекше өтуде, өйткені қаламыздың 70 мектебінің оқушылары атсалысып жатыр. Екінші кезеңге тек оның 20-сы ғана іріктеліп жіберіледі. Ұйымдастырушылар оқушылар отанын сүйсе, мемлекеттік рәміздерге де сүйіспеншілік артады деп отыр. Ең бірінші мақсат балалардың жаңа азаматтық ұстанымды белсендіру, Қазақстан Республикасының жаңа рәміздер мен нышандарына деген, отанға деген сүйіспеншіліктерін тәрбиелеу болып келеді ең біріншіден. 4-5-5-4-4. Облыстық сайысты ұстаздарымен қатар төтенше жағдайлар қызметкерлері де сынап отырды. 6-шы рет ұйымдастырылған жарыс биыл тәуелсіздік күніне арналды. 1-2 кезеңнен сүрінбей өткен оқушылар 1990-да болатын ақтық сайысқа қатысады. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 9 айда облысымыздағы мемлекеттік органдарға 100 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Алдыңғы жылмен салыстырғанда бұл көрсеткіш 2 есеге азайған. Бұл облыстық құқықтық статистика және арнайы есепке алу комитетінің жұмыс қорытындысы барысында белгілі болды. Аталмыш басқарманың аға прокуроры Дархан Хасеновтың сөзінше, өтініштердің басым көпшілігі жәрдемақы алу,
денсаулық сақтау, тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығына байланысты мәселелер бойынша түскен. Тұрғындар берген өтінімдерінің қарастырылуын айқын жобасы арқылы бақылай алады. Как уже известно, белгілі болғандай комитетпен айқын жобасы іске асырылды. Оның көмегімен азаматтар өтінімдерінің қаралу жайын, яғни шешімдерінің нәтижелерін, оның қаралу уақытын біле алады. Мемлекеттік органға өтініш берген кезде жекешеленген нөмірі бар талон беріледі. Соның негізінде өтініші бойынша барлық ақпаратқа қанық алады. Қарағандыда ескі ойыншықтардың көрмесі ашылды. Онда кеңес үкіметі кезінде шығарылған түрлі сылдырмақтардан бастап балалардың өзгермелі шағын жиһаздарына дейін қойылған. Өткен шаққа саяхат шегетін мұндай көрме қаламыз бойынша бірінші рет ұйымдастырылып отыр. Көпшіліктің назарына ұсынылған кеңестік ойыншық кейіпкерлер тек орта буынның ғана көзайымына айналды, дейді мұражай қызметкерлері. Кеңес заманында балалар қызығатын ойыншықтардың тізімі алдын ала жасалынып, бекітілгеннен кейін ғана зауыттарға жасауға жіберілетін. 1934 жылдары бұл ереже қатаң қадағаланды, дейді мұражай қызметкерлері. Бүгінде ескі ойыншықтарға қарап, өткен шаққа сапар шегуге болады. Себебі олардың шығу тарихы бірнеше ондаған жылдарды қамтып жатыр. Бұл ойыншықтар жылдар бойы жиналып келе жатыр. Осы музейге адамдар өздері келіп тапсырады, музей қызметкерлері де сайын осы музейге түрлі ойыншықтарды тапсырып отырады. Өздерінің ойнаған ойыншықтары да бар деп айтуға болады ішінде жаңағы қызметкерлердің. Көрмеде әр жастағы балаларға арналған жалпы 70-ке жуық ойыншықтар қойылған. Олардың арасында қуыршақтарды, ағаш машиналарды, солдаттары секілді таныс бейнелерді көруге болады. Мамандардың айтуынша, қазіргі заманда ойыншықтардың көптігі сондай балалар тіпті аттарынан да жаңылысады екен. Көрменің мақсаты, яғни бұрынғы совет үкіметі кезіндегі ойыншықтармен қазіргі балаларды таныстыру, яғни олардың қызығушылықтарын туғызу, және өздерінің ата-аналары бұрын қандай ойыншықтармен ойнағандарын көрсету. Сол мақсатпен ұйымдастырып отыр. Сонымен қатар бұл көрме ғана емес, тек қана түрлі ойындар өткізіледі осы жерде. Ойыншықтарға қарап отырып, ересектер өздерінің балалық шақтарына сапар шеге алады. Ұйымдастырушылар тұрғындардан ескі ойыншықтарды лақтырмай, қалалық өлкетану мұражайына тапсыруды сұрайды. Сретов Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда мемлекеттік қызметкерлер бір апта ішінде қазақ тілінен тест тапсырмақ. Қарағандыдағы өзекті мәселе болып саналатын шенеуніктердің мемлекеттік тілге жүйріктігін ұлттық қазтест орталығынан келген мамандар анықтайды. Аталмыш шараға облыстағы 1700-ден астам адам қамтылмақ. Ұлттық тест орталығы қазанның 26 мен 30 аралығында мемлекеттік қызметкерлерді тесттен өткізуде. Шара аясында әр аудан мен қалалардан 70-ке тарта бюджеттік еңбеккерлердің қазақ тілін білу қабілеті тексеріледі. Саран қаласынан 60 кадр сынақ тапсыруы тиіс. Саран қалалық тілдерді дамыту орталығының директоры Береке Жарылғапова да өзінің қабілетін сынап көрмек. Алдымен қазір біз мазмұндама жазып шықтық, жаңа өзіміздің таңдаған бұл бір деңгейі бойынша берілген мазмұндама көлемі жаңағы бұл бір деңгейіне сәйкес жүйелі түрде таңдалып алынған. Бұл бір деңгейін биыл тапсыратын болсақ, енді 2 жылдан кейін тағы да өзіміздің одан да жоғары деңгейде сынап көреміз деген ойдамыз. Қазтест жүйесі 2013 жылы басталған. Сертификат алған мамандарға болашақта үстеме жалақы төленуі тиіс. Шара барысында диагностикалық тест тапсыруға да болады. Ал қазақ тілін меңгергендігін растайтын сертификат алу үшін күрделі тапсырмалар беріледі. Бұл шараға 13 қала мен аудандар атсалыспақ. Биылғы жылы 1,5 мың адам диагностикалық тест өткізіп деңгейін анықтаса, 240-тан астам адам қай деңгейде деңгейін растайтын сертификат алады. Президент 2020 жылға дейін халықтың 95% мемлекеттік тілді білу қажет деп арнайы тапсырма берген. Елбасының жарлығына орай қазтест жүйесі жылдан жылға жетілдіріліп, талаптар да күшейтілмек. Президенттің тапсырмасы орындалатын болса, қазақ тіліне үрке қарайтын шенеуніктердің де амалсыз тіл сындыруына тура келеді. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және жаңалықтарымыздың соңында, өткен жылы 2000-нан астам адам әкімшілік жазаға тартылған. Құқық қорғау өкілдері халық алдында осындай мәлімдеме жасады. Олардың айтуынша, соңғы 9 айда облыс және қала бойынша ұсақ қылмыстардың саны едәуір азайған. Бұған нөлдік төзімділікті қалыптастыру себеп болып отыр, дейді тәртіп сақшылары. Облыстық ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров 2014 жылды қорытындылай келе жергілікті тұрғындардың сауалдарына жауап берді. 2014 жылдың қорытындысы бойынша кісі өлтіру, тонау, зорлау фактілері біршама төмендеген. Тіпті ұсақ қылмыстардың саны азайып, тергеушілердің қылмыстық істі ашу фактілері артқан. Нөлдік төзімділік бойынша жасалған жұмыстар да өз нәтижесін беруде. Бүгінде аулалардағы және көше қиылыстарындағы бейне бақылау камераларының саны артқан. Олар арнайы көпшілік жиналатын орталарда орнатылған, дейді тәртіп сақшылары.
Біз облыс әкімі бекіткен қауіпсіз аула бағдарламасын сәтті жүзеге асырудамыз. Ондағы басты мақсат көпқабатты тұрғын үйлердің аулаларын қоршау, кешкілік және түнгі уақыттарда жарықпен қамтамасыз ету, бейне бақылау камераларын орнату. Бүгінгі күнге дейін облыстық орталықта 27 аула бойынша аталған жұмыстар атқарылған. Жоспарға сәйкес әрі қарай да атқарылатын болады. Сондай-ақ халық алдындағы есептік жиында қалалық ішкі істер басқармасы басшысының орынбасары Дәурен Оспанқұлов қаладағы тәртіп жағдайы бойынша мәлімет берді. Оның айтуынша өткен жылда құқық бұзушылықты анықтау бірнеше пайызға өскен. Олардың арасында 2143 адам әкімшілік жауапқа тартылған. Қолданылып жатқан шаралар қоғамдық орындарда қылмыс санын 4.1% дейін азайтқан. Өткен жылға қарағанда биылғы жылы қылмыстық құқық бұзушылықты тіркеу жүйесі өзгерді. Дәл қазіргі уақытта қылмыстық құқық бұзушылық тіркеуге арналған уақыттан бастап есептелінеді. Ал бұрын қылмыстық істер тек сотқа дейінгі тергеу істері қозғалғаннан кейін ғана есепке алынатын. Халықпен есептік кездесу тұрғындардың сауалына ұласты, өздерін толғандырған талай жайттарға тікелей жауап алды. Сондай-ақ бұл кездесуге қала басшылығының өкілдері мен мәслихат хатшысы да қатысты. Олар тұрғындардың әрбір сұрағына аталмыш мәселенің түп тамырына дейін қарастырып, өздері қоңырау шалуға уәде берді. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Тілшілеріміз дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.